Қайырлы кеш, қадірлі ағайын. Бүгін меймандатып төрімізге жайғасқан құтты қонақпен таныс болыңыздар. Қазақ эстрадасының жарық жұлдызы әнші Айбек Мұхаметәлі бүгін Жетісуда қонақта. Айеке, қош келдіңіз. Қош келдік, қайырлы кеш, қазақ елі. Көңіл күйіңіз қалай? Өте тамаша, Айбек жан, рахмет. Сәрсенбінің сәтті күнінде осындай бір тамаша кешке шақырғаныңа мың да бір рахмет. Әрине, Жетісудың азаматы болғаннан кейін ат шаптырып сағына келгенді жақсы көреміз, сондықтан өте тамаша көңіл күй. Керемет, шай алып отырыңыз. Бүгін жаңа өзіңіз айтқандай, әрине, сәрсенбінің кешінде бір тамаша сұхбат болсын деп өзіңізді арнайы оңтүстік Астанамыз дейміз бе, Алатаудың бөктерінен шақырып отырмыз. Жалпы Алматының халқы қалай? Тамаша. Халқы аман ғой енді. Алматы күн болсын, түн болсын ұйықтамайтын халықпыз. Сол қайнау үстінде ғой. Тамаша жалпы. Айеке, соңғы кезде көрінбей кеттіңіз. Себебі неде? Себебі біздің жүретін жеріміз Тойтұмалақ, өзің білесің, Қуаныш. Енді эфирде жиі жүру үшін бір жақсы жаңалығың болу керек, жақсы әнің болу керек, я болмаса бір жақсы бейнебаян болу керек, халыққа насихаттайтын. Өкінішке орай соған бір уақытта керек, күйбең тіршілік дегендей. Бірақ алдағы уақыттарда енді жақсы бір жаңалықтарымызбен бөлісеміз, оған енді өзім уәде беремін. Оны сұрап отырғаным, қазір сізбен бізді тамашалап отырған көрермен осы бір бала кезінде Тарлан деген топта ән салып еді. Содан кейін осы балалардан көз жазып қалдық деп отырған шығар. Тарланның тағдыры туралы айта кетіңізші. Қалай болды? Қайда кеттіңіздер? Енді Бағдат есімді досымыз Қазбек екеуміздің басымызды қосып, екеуің бір дуэт болсаңдар деп, мен көп ойланып, сол бір аптадай уақыт беріңдер, мен ойланайын, өйткені мен оған дейінде өзімнің жеке шығармашылығын айналып жүрген болатынмын. Сонымен енді сол ойланып толғанып, сахна деген бәрібір екеу болып шығайық, бес адам болып шығайық, бәрібір киелі ғой, бұйырып тұрған шығар деп, бір жағынан енді Қазбек досым бауырым болғаннан кейін ал кеттік ал деп жаңағы бірден екеуміз тізгін ұстап алдық та біраз жұмыс жасадық, халыққа танылдық. Сол кезде мен бір жай қалжыңдап айтқаным бір еді, әй осы бір жеті жылдай жұмыс жасайтын шығармын, содан кейін ары кетсе, содан кейін жота мен кетіп қалатын сияқтымын деп тура сол айтқандай болды. 2012-де біз Қазбек өзінің бір бизнесін бастап, мен кішкене өнерден демалайын деп тізгінді өзіме беріп сөйтіп аяқ асты тарап кеттік. Бірақ екі жылдан кейін Қазбек келіп қайтадан ұсыныс жасады, Айбек жан қайтадан қолға аламыз ба деп. Енді оны қолға алу үшін оған үлкен қаражат салу керек. Бұл енді шоу бизнес болғаннан кейін үлкен көмекті қажет етеді. Сосын мен айттым, сол жалғыз өзім жүре берейін, өйткені маған оңай, тұрсаң кете бересің, ыңғайлы. Содан Қазекенің рұқсатын алып, екеміз біліп. Жалпы енді Қазбек өте талантты азамат, мен оның эстрада да емес, мына кәдімгі қазағымыздың қазір кенжелеп қалған дәстүрлі өнерін алып жүрсек екен деп армандаймын да, өйткені Бекболат ағамыздан кейін енді өзінің шәкірті осы Қазбек екеуінен басқа қобызбен ән айтатын әнші көрген емеспін. Сондықтан сол ылғи айтамын ғой, сен шетелге барып қазақтың атын шығаратын азаматсың деп. Эстрада көптің бірі болып қаласың ғой қазір. Қаншама жастар шығып жатыр, қазақтың дәстүрлі әндері ол бөлек әңгіме, бөлек нәрсе. Оның үстіне қобызды әркім жаңағы ол киелі аспап, оның үсті киелі аспапты әркім арқалап жүре алмайды. Сол Қазбек жанға үлкен нені толағай табыстар тілеймін, өнеріне шыңғырлай берсін деп тілеймін. Тарланның қайтадан қосылуы мүмкін бе, жоқ мүмкін емес нәрсе ме, қайта құрылу? Бір алла біледі.
жасымыз бір 50-50-ге келген кезде қайттан қосылып рухани жаңғыру жасауымыз мүмкін енді. Олай аман болсақ. Сіз көп күткен кішкентайлы болып, нәрестелі болып жатыр екенсіз. Рахмет. Кішкентай ғана сұлуыңыздың бауы берік болсын деп құттықтап қояйық. Рахмет. Өзіңіз бала кезде қандай бала болдыңыз? Мен енді әкемнің әкесі Ермекбай атам мен Нұрипа шешеміз өмір бақи қой бағып қойдың соңында жүрген кісілер. Мені алғашқы жаңа немеренің басы деп қызды алмай мені алып кеткен ғой 9 айлығымнан. Сол 9 айлығымнан барғаннан сол кісілердің жетегінде жүріп, әжемнің қойында жатып, жаңа қойшының баласымын қарапайым. Оның бәрі қазір айтсаң ешкім сенбейді, аңыз болып қалды мен үшін. Мен мақтанамын сондай ата мен әжемнің қолында өсіп, солардың тектілігін мойныма, бойыма сіңіріп, әлің күні соны мақтанышпен айтамын. Осы жерде бір фото тамашалап алайық. Балалық шаққа бір саяхат жасайық. Міне. Дәл өзі. Бірінші сыныпқа қайта барсам ғой шіркін дейді. Мектепте айбек тентек болды ма? Егер мүмкіншілік болса мен қайттан баратын едім. Бірақ өкінішке орай ол фантастика ғой, бара алмаймыз. Тентек болған жоқпын. 3 жасымнан сол домбыраны сүйреп. 3 жасыңыздан? 3 жасымыздан домбыраны сүйреп, сол алғашқы сыныптан бастап ақ мен сол өнер азамат болдым. Ұлдан апайымда Шарбасова өте керемет ұстаз болды. Алғашқы ұстаз? Алғашқы ұстазым, иә. Кегенге ауылға барып, арнайы соғып тұрамын, концертіме шақырып тұрамын бұл кісіні. Екеуміз сахнада ән айтамыз. Бұл кісі де жаңағы өнерлі домбырамен ән айтатын кісі болған. Осы кісінің бір ғана бір кеңесі, Айбек, Жәнібек Кәрмен тыңда. Сол кісінің әндері саған келеді. Өте тәрбиелі мағыналы әндер деп. Осы кісінің кеңесі бойынша сол Жәнібек ағамызды көп тыңдадым мен бала күнімде. Жәнібек ағамыздың әндерін орындап жүрсіз бе? Орындап жүрмін. Ұстаздың ақылы бойынша. Иә, орындап жүрмін. Онда осы жерде де сол Жәнібек ағамыздың бір әніне кезек берсек қалай болады екен? Енді рұқсат берсеңіздер орындап берейінші шамамыз келгенше. Жақсы, тамаша. Қонақ кәде болсын сізден. Ал енді Айбек жолмен дәстүрлі әнді арнайы бір мектебін бітірген емеспін, бірақ құлақпен тыңдап өзімнің бір екеніммен жаңағы орындайтын бір шамам бар, соны енді орындап берейін. Бәрекелді. Жәнібек ағамыздың сол өмір атты толғауы қазақтың есінде қалған өте бір тамаша ән ғой, соны орындап берейін. Ал кеттік. Жігіттер баста дәурені тұрмайды, өтіп кеткен сұн жалған қайтып бір мойын бұрмайды. Адам қонақ өмірге бір күні қолын бұлғайды, тірліктің түбі белгісіз, ағын бір судай зырлайды. Опасыз мына дүние, тұтқа болған кімдерге, өмірдің соңа өкініш, санамен ойлап білгенге. Қадыр болмас адамның ортаңда тірі жүргенде, орны қалар ой сұрап, бір күні бірге кіргенде. Мен сапқа жетсең адал бол, қызмет ет халқыңа, әнім тыңда күйініқ басым дей салтың ол. Қарашада қар үйтір қарайлай жер артың ол, жолдас болма жаман мен, өзің жетпей парқына.
базар қайнаған. Өмірдің тосқанын тала сен, атыңды сайлап бір күн ей додаға сенде барасың. Жеңілсең де жеңсең де көппеннен бірге боларсың. Жалғыз шықпа сапарға өкініш тауғалар сен. Мұңайма көңілем, мұңайма, сабыр етендей жүрегім, бір күні сенде тоқтарсың, оны да жақсы білемін. Бас емей жүрген тағдырға текті бір жан мен біредім, адам боп келдім өмірге, адам боп өту тілегім. Ой, бәріңе сонау тіледім. Аш, шіркін. Тамаша, үлкен рахмет. Ең басты мамандық, ол адамдық дейді екен ғой. Жалпы, өзіңіздің шығармашылығыңызда не жаңалық болып жатыр? Жаңа дүниелер шығып жатыр ма? Аллаға шүкір, иә, әндер жазылып жатыр. Мен енді, жалпы енді, кәсіби осы өнер жолын таңдағаннан кейін, мен өзіме өмірмен ұштасатын, өміріме байланысты, атам мен анама арналған, мысалы достарым арналған деген сияқты өзім репертуар тыңдаймын да, өзіммен жаңағы өмірі байланысты әндер. Мысалға Мақпал Жүнісова жеңгеміздің әндерін алсаң, ол ісіңде репертуарымды қарасаң, өзінің өмірмен ұштасып жатқан. Тағдыр бар. Тағдырмен. Сол сияқты мен де сол өзіме керекті әндерді Аллаға шүкір жазып жатырмын. Осы Шарылқасын Дәулетов ағамыздың өте несімен көп жаңағы репертуармен соғысың әндерін жақында жаздық. Сонау Шымкентте Әли Бектаев деген мықты ақын ағамыз бар екен, соғысың сөзіне жазылған Әнеге аманат деген қандай тамаша ән. Мысалға Әнеге арналған ән жоқ қой. Сол сияқты бір ғұмыр деген ала алса қазір уақыт болса орындап берермін. Ол да жақсы. Енді көбінесе содан кейін мынау айтып тағы да айтамын, баратын жеріміз біздің тойтымалық, елдің көңілін көтеретін сол көбінесе сол ырғақты әндер. Тойдың әндері де. Тойдың әндері. Жаңа бір сөзіңізде ата-анаға арналған ән деп қойдыңыз. Аллаға шүкір ата-анаңыз қазір қасыңызда ғой. Жаныңызда ол кісілер бар. Осы жерде бір сурет тамашалап алайық. Әр қазақтың ата-анасына амандық тілеймін, әкешім мен анашым. Тойдан естелік, сосын әншілердің, асабалардың айтатын бір тамаша ұраны бар ғой. Қазақтың тойы бітпесін деген. Оны сіз де түртіп қойған екенсіз, той көп болсын. Айеке, сіз осы өмірге әкелген ата-анаңыз жөнінде таныстыра кетіңіз көрермендерге және айтып отырыңыз. Бірінші сол жаратқан иемізге мұнда бір шүкір. Бірінші Алла тағала, одан кейінгі әкешіміз. Әкем өзімнің ұстазым. Анау осы 18 жасымда ма ең алғаш бір Қазақ радиосына сұхбат беруге барғанда бір жас журналист сұрақ қойып отырды, сіздің кумиріңіз бар ма деп. Мен айттым, менің кумирім әкем. Әкеңіз де өнерден алыс емес. Мен сол кісіге қарап өстім. Әкем енді Білдей кеген ауданында кезінде Арман деген үлкен ансамбльдің жетекшісі болды, соны құрып өзі гитарашы, әнші болды. Мамам енді алтын анам, бұл кісі де өнерден алыс емес, әу дейтіні бар. Бұл кісі енді жаңағы балалар дейін дейтін педиатр дейміз ғой. Бұл кісі сол медицина саласында оқу бітіріп жұмыс барысымен біздің ауылға кегенге барып сол әкеме салып қойған ғой. Құдайға шүкір осындай әкешеміз бар, бақыттымыз. Үйде нешеміз сіздер? Үйде жалпы төртеуміз. Үлкен әпкем бар, одан кейін мен, одан кейін екі бауырым бар. Барлық енді өнерлі, бірақ ішінде ары қарай
қолаған сол мен. Үлкен сахнада жүр. Алты жасыңыздан бастап сахнаға шыққаныңыз бар. Әкемнің бауылуымен осы халыққа біз танытқан жаңа Төлеген Мұхамеджанов ағамыздың сұлу әні «Үнкәрім-ай» әкем орындайды. Оны әкемден үйреніп мен алты жасымда ең алғаш сол кегеннің сахнасына шырқаным. Одан бір жылдан кейін 87 жылы Алматы қаласында кәдігі Жібек жолы көшесінде әлі жәрмеңке деді ғой. Сонда үлкен жәрмеңке болды. Сол күндердің бір күні жәрмеңкеге келдік. Сол күн суық, қыстың кезі аяз. Ол кезде кәдімгідей қазір ферма құрып, сахна құрады ғой әдемі әшекелеп. Ол кезде ондай жоқ, екі КамАЗды қояды, КамАЗды. Сол КамАЗ үстіне ансамбль, ол кезде бәрі тірідей. Сөйтіп Үнкәрім-айды айтып, автоклубтың ішіне кіргізіп қойған мен. Сол бір апа келді, көтеріп, бетімнен сүйіп, аузыма түкіріп қайта-қайта. Сөйтсем Роза Бағланова апамыз екен ғой. Батасын беріп. Құдайға шүкір, міне сол содан бері әлі Үнкәрім-айды шырқап. Қалжыңдап айтамын ғой осы. Пенсияға шығатын шығармыз әнмен деп сол. Дегеніңізге жеттіңіз. Енді кумирім әке деп жатырсыз. Осы кісіге еліктеп өстім дейсіз. Бірақ сіздің тағы да бір топқа еліктеп, сол топтарға еліктеп жүрміз деп бір түскен тамаша суретіңіз бар екен. Жастық шағыңыздар сол заманның өзі киіну стилі де қызық қой білесіз. Экранға назар аударайықшы, мүмкіндік болса соны көрейік. АБК. Бір кездері АБК тобына еліктеп жүрген едік дейді. 97 жыл. 97-ші жыл. Бұл қай жерде? Бұл 91-де сол кегенден Есікке көшіп келгенбіз. Елеш қазаудан Есік қаласында. Сағынбай деген ағамыз ол кезде студентпін. Мәдениет үйінде жарты ставкада жұмыс жасаймыз. Сәкең бар, Алтынгүл, Эльмира деген тағы екі әнші әкпелерім болды. Төртеуміз тойға шығатынбыз жаңағы. Группа Абба деп қоямыз ол кезде. АБК тобының дүркіреп тұрған кезі ғой. Сол кісілерге еліктеп, киіп алған. Тереземді ұрмаңдаршы, тамшылар деген әндермен дейсіз ғой. Айеке осы шаш қою стилінің неше түрін сізден көрдік. Да? Иә. Жаңағы шашыңыздың ұзын болған кезде болды. Одан кейін тағы да бір тамаша бір шаш қою үлгісін жасаған екенсіз. Оны да фотосуреттен тауып алдық. Назар аударыңыз экранға. Міне. Бұл енді... Бұл қашан? Эксперимент қой. Бір күні енді... Үйленгенге дейін ба, кейін ба? Екі баланың әкесім ғой. Мә. Екі баланың әкесі. Бір күні шаштараза кірдім. Өзімше бір көреніштеп. Содан бір келіншек, ой, отырыңыз, қазір қатырып берем, өнердің азамат екесіз. Мен бір жаңа бір эксперимент жасап көрейін, сіз көріңіз деді. Содан отырым, қиғылап жатыр, қиғылап жатыр. Не істеп асың қарын десе, міне аға деп жасап берген тұр ғой. Міне жерде бір баста екі үлгі, екі прическа. Ана бұлай жинап қоясың, түсірсең кәдімгі бүйтіп түсіп. Мына қырылған жер көрінбей тұрады, бүйтіп әдетті солай. Мынау қай жерлерге барғандағы үлгі? Бұл енді сол шаштараздың ішінде болған. Жоқ, жаңағы жинап қояды дедіңіз, сол жерлеп дейдіңіз. Иә, бұны енді арнайы былай, мен бір арнайы бір түсірілімдерге, я болмаса бір бейнебаянға жоқ барған, жай ғана көргеніміз ғой. Ана шаштың бәрін түсірсең, ештеңе білінбейді. Көрінбейді. Бірақ иә, үйге барғанда жеңгем қалай қарсы алды? Басқа адам келді екен деп қойған шығар. Жеңгеңнен таяқ жей саған ба? Шығармайтын жоқ деп. Әр мықты еркектің артында ұлы әйел тұрады деген сөз бар ғой. Осы кезде, осы жерде жеңгем туралы да айта кетіңіз. Қай өңірдің қызы? Қалай таныстыңыздар? Жеңгең де алыс емес, сол өзіміздің алыстан арулағанша қасына тұрып алады. Мен бір қызығын айта кетейін, шешем жаңағы албаның ішінде айт деген елден болады. Әжеме айтатын ғой. Мама деймін ғой. Осы көрде тұр, тура сен сияқты айттың қызын алам деп. Сіздің айтқаныңыздың бәрі келеді екен өзі? Өте беріп, содан шешем аумин деп, содан жаңағы бүкіл Алматыны шарлап іздеймін ғой. Қызбен танысам. Айттың қызын? Да. Айтсын ба? Жоқ, айт емес. Онда болмайды деген сияқты. 25 жасымда
маған бір сондай бір ниет келді. Ай, осы үйленгім келіп жүр деп. Қалай ниеттендім? Бірден жаңа ол кезде Тарлан енді құрылып, сол 7 жыл мен кафе ресторанда ән салып мен. Подрабатывал дейді ғой орыстар. Сөйтіп жүргенде өзің жан жарым өзі келіп кафеге. Сөйтіп танысқанбыз. Содан бірден ұсыныс жасап, бірден елін сұрап жаңа. Айтпын деген кезде бітті, іштеңеге қарамаймын. Мен сені алам деп. 2 жыл жүрдік адам сияқты. Адам сияқты. 2 жыл жүріп, кәдімгідей бір-біріміз деген махаббатымызды оятып, ата-аналарымыздың бадасын алып, рұқсатын алып, сөйтіп. Отау құрдық, Құдайға шүкір. Үлкен ұлымыз 6-шы сыныпта, 2-ші ұлым 3-ші сыныпта. Сол 2 жылдан кейін 9 жыл міне күткен қызымыз дүниеге келді осы жақында. Аллаға шүкір, өте қазақтың жаңағы қарапайым текті әулеттің қызы, көңілім тоқ, былайша айтқанда. Шығармашылық адамдарының көбі романтик болады. Мен романтикпін. Сіз романтиксіз, білемін. Қатықпа романтикпін ғой. Бір күні екеміз кездестік. Мен өзім пәтерде тұрамын. Далада кеш көліктің ішінде отырмыз. Аспанға қараймын да, қараш екеумізге ай сәулесі түсіп тұр деймін ғой жаңағы. Иә, иә дейді. Содан бір 5-10 минуттан кейін далаға шықсақ, анау ай емес, кәдімгі көшедегі прожектор екен да. Сондай романтик болғанбыз. Бала кезіңізде қандай бала болдыңыз? Ойын құмар бала болдыңыз ба? Жоқ, тек қана домбыраны құшақтап соны сабалаумен отырдыңыз ба? Домбыранды сабалап жүрдім, асықты көп ойнадым. Енді футбол ойнадық, күреске бардым. Күрестің қай түріне бардыңыз? Кәдімгі қазақша күрес. Қазақша күреске? Қай салмақты күрестіңіз? Білмеймін. Бала күніміз ғой ол. 36-та? 3-ші сынып, 4-ші сыныпта бардым. Көп барған жоқпын енді. Одан кейін есікке көшіп келгенде жаңағы переходный возраст дейді ғой. 13 пен 14 жас арасында. Әкем саған ән айтуға болмайды, дауысыңды құртасың деп мені алды да боксқа берді. Мүлдем қолыма домбыра да алмаймын, мүлдем ән айтпаймын. Бір жыл бокста жүрдім, әбден жаңағы шынығып, жарысқа да қатысып үлгердім. Сол бір жыл уақыт өткенде қайтадан әкем алды да болды. Қайт енді өнерге деп. Жаттықтырушы ағам, Ойбеке, мынау бала әпәйбат өсіп келе жатыр еді, неғып айттыңыз? Ей, бұл енді әнші ғой деп қайттан өнерге. Аңшы аңшыны алыстан таниды дегендей балуандардың кездесіп қап бір суретке түскені бар екен. Экранға назар аударайық. Қош келдің. Сайт шығармайтын деп. Міне, құрметті Руслан інім, мөлдірге елінің махаббаттарын берік әрі баянды болсын дейді. Русланның жанында сізде балуандардың бірі құсап тұрсыз еді, егер шашыңыздың үлгісі болмаса. Бойыңыз қанша? 1.60. 1.60. Хабарымыздың өзінің дәстүрі бойынша ойын ойнайтынымыз бар. Ойын ойнайық. Ойнайық ол. Бұл ойынның шарты мынадай. Экраннан сізге фото суреттер көрсетіледі. Қазақ әндері суретке қарап қандай ән екенін табуыңыз керек. Көрейік. Көрейік. Бірінші. Енді точно қызыл өрік емес. Қызыл өрік ба? Тыңдайық онда әлді. Тамаша. Келесі. Аспанға қарап, жұлдыздарды санап па? Тойда көп жүрген адам бәрін біледі ғой деңіз. Тыңдап көрейік. Тамаша. Ары қарай қиындауы мүмкін. Мынау енді басы. Келесісін тыңдап көрейік. Бұны біліп тұрсыз ғой. Алматыда жоқ, Астанада жоқ па? Ойланып көріңіз. Кім жоқ Астанада? Енді ойланатын екен. Жүрек.
Не, қазақтың қыздары емес. Қазақ қыздары себеп сезімін көп білдірмеген ғой. Тума ұратып отқан сияқты. Оны жалпылама не деп айтамыз? Бүйтіп жатқан кісіне не деп айтамыз? Қайтып жатыр. Қайтып жатыр. Не істеп жатыр? Ұйықтап жатыр ма? Жоқ, енді ұйықтамайды ғой енді. Ауырып дейкіш. Ауырып. Ауырып жатыр. Келесі сурет көтейік. Ненің белгісі? Жоқ дейді. Жоқ дейді. Одан кейін? Жүрек. Бітті ғой енді, әнді айтып тұр ғой. Ауырмайды жүрек па? Жүрегіңіз ауырмасын. Ауырмайды жүрек. Шығармайтындарың деп. Тамаша. Ал мынау атқұмар жігіт бірден білетін шығар. Қара жорға ма? Қара жорға. Осы әншілер жалпы өнер адамдарына ат мінгізіп, шапан кигізіп жатады. Неше жерде неше ат міндіңіз? Көбінесе Қарағандыға барса мінгізіп жатады. Мінгізбейді? Мінгізіп жатады. Мінгізіп жатады. Мен сол аттарым, биелерім, байталдарымның бәрі өсіп атыр Қарағандыда. Нарынқол деген туған жеріңіз деген жылқының ортасы емес пе? Нарынқолда мінген жоқсыз ба? Өмірде енді көп міндім ғой. Ол жақта да жетеді, Құдайға шүкір. Бар. Енді аты біздікі әйтеуір. Зат әйтеуір жүр, аман шығар. Әйтеуір жүр. Аман болсын деп амандығын тілек қоясыз сырттай. Жақсы, келесі. Ал кеттік. Сен суреттерінде көбейіп бара тұрғыз. Барған сайын қиындап бара жатыр. Сіз енді суретке қарап тура мағынасында түсініп қалмаңыз, жақындатып ойланып көріңіз. Логикаңызды қосып. Ауылға барам, бәрі де туыс, ел жақта ба? Ол ән емес шығар. Ол емес ба? Тағы бір әнді ойлап көріңіз. Білмеймін. Төрт суретің әрқайсысы бір ән болып тұрмаған. Бұл жерде төрт ән сияқты ғой. Бір ән шығарып беремін деңіз. Қозылақтың ойнағаны әдемі ма? Жоқ, ол ән емес. Түсіндім. Өзің айтай бешкі. Онда сол әнді бірге тыңдайық, өзіңізге айтқызайын. Тыңдайық. Тым алыста қалып қойған қайғыда сағынышта. Екінші сурет. Тайыр өтіп жанқартан лағыстап. Айтса болды алданған жұбанышқа. Айға. Тамаша, келесі. Ал кеттік. Алматыда жоқ. Ай, осы жол тауыпадыңыз ба? Тыңдайық. Тамаша, ең YouTube желісі арқылы ең көрілім жинаған, жаңағыдай ең көп тыңдалған әндердің бірі ғой. Егер, я, шай ішіп отырыңыз, шай алып отырыңыз. Жалпы, айеке шайға қалайсыз? Жақсы сияқтысыз. Сізде бестің шайы, кештің шайы... Атасы мен әжесінің баласы. Шай ішіліп болмағанда. Тойдан кейінде келіп, жаңаға... Міндет түрде. Жаңадан осы отбасын құрған кезде, жаңадан үйлендің. Жұбайың үйде ұйықтамай күтіп отырады сөзі. Телефон сағым, жаным, чай қойып қойшы, тұрады, чай қойып қояды. Қазір звондасаң, кел де өзің қойып ал дейді ғой. Өзің барып қойып, міндет түрде бір шай ішіп жатам. Өйткені ұйықтардың алдында көңілің жай болу керек. Шай деген енді. Шай қазақтың моторы. Ай, балам, шешеміз марқұм. О, сен апиымшыл болып кетпеш осы деп. Өз қолымен құйып береді ғой шайды. Тамаша. Келесі. Так, мынау бала күнімізде көрген Один доманың актері. Сіздің логикаңызды тексерейік. Орысша ән болып жүрмесін енді? Қазақша, барлық ән қазақша. Бізде тек қана қазақша. Қиында болып тұр мынау енді. Мектеп нешеге оқыдыңыз? Оқу үлгеріміңіз қалай болды жалпы? Орысша айтқанда ударник болдым. Жақсыға оқыдыңыз?
әрине енді музыканы бес оқыдым. Әдебиетті, Қазақстан тарихын. Дене шынықтыру. Ол міндетті түрде. Математика мен кішкене геометрияға кішкене енді көңіл бөлетіндей бір не болған жоқ, соны ынта болған жоқ. Бірақ енді ұстаздарым, әй сен өскен кезде бәрібір әнші боласың ғой деп жаңа төрт қойып жіберетін. Математика, геометриядан. Жалпы жаман емес оқуға. Жаман емес болғанын ойыннан да байқап отырмыз. Соны дәлелдеңіз. Қандай ән? Білмеймін. Әнді тыңдайық. Жалғыз аққу. Один. Аққу. Жүзіп келеді. Ал кеттік. Бұл да менің әнім ба? Қазақтың әні. Сарбидай әнін сағынып сонда салған е. Біздің ауыл текшенің етегінде. Тамаша, Сәдіқожаның сарбидайы ғой. Өнерде өзіңіздің алдыңызда жүрген ағалардың ізін басып келе жатырсыз. Ал өзіңіздің ізіңізді басып келе жатқан кейінгі інілерге, кейінгі толқынға көңіліңіз тола ма? Әрине, талантты азаматтар көп қой. Осы кездесіп жүрген өзіме жаңа ұнаған бауырларға әрқашанда кеңесімді міндетті түрде. Өмірде қалай жүру керек, өнерде қалай насихаттау керек, айтып жүрем. Құдайға шүкір жастарымыз өсіп отыр. Мен тек қана сол денсаулық, тек қана алдарынан жарқын болашақ күтсін деп тілеймін. Жастарымыз өсе берсін. Қазір Қазақ эстрадасында жүрген жастар өзіңіз сияқты сол 20-сында, 25-сінде шаштарын өсіріп, шаштарын бояп, сырға тағып дегендей сырғалылар көбейіп кеткен уақыт болды. Сіз де шашыңызды өсірдіңіз өз уақытында. Неге сырға тақпадыңыз? Құдай сақтасын. Тексіздік қой, сырға тағу деген жалпы қазақтың қанында жоқ нәрсе. Сырғаны бұқаға, сиырға тағуға болады. Еркектің сырға таққаны былайша айтқанда өлгені ғой. Жастар деп отырған ішінде енді әрине найтиуан жоқ. Бауырлар енді талант азаматтар ғой, бірақ бұлардың екі қателігі бар да. Сырға таққандар, өнеген орындап жүрген әндерінде мағына жоқ. Осы екеуі дұрыс болғанда жақсы топ болатын еді. Енді ғұмыр берсін, түзелсін деп тілеймін. Тамаша, енді сіздің көңіл күйіңізді бұзбая қояйын. Осы жерде сол сапалы жазылған бір дүниеңіз, жаңағы өзіңіздің тамаша әсем әніңіз бар. Әніңізге кезек берейік, онда сахнаға шақырамыз. Алыста қалған, алыстап кеткен жалдарай, ғұмырым мені қан жылғадай. Өтеді күндер, өмірді алға сүйрімен. Жылдарай қайра жазылмай қалған жырларай. Жай қалған жасы жанымда көнге жайдың да. Арманның әппап желкенін кердің айдында. Жылдарай қайран жылдарай, күндерай шіркін.
келді. Жанымда менің жарқырап жанып тұрған ай. Самалым сүйіп сағым ағашқан далағы, көңіл көлімнен аққулар ұшып барады. Күндер ай қайран күндер ай. Тамылжып тұрған тағдырым болып таңдарай. Өткеннің ізі өтемін қалай жалғамай. Талайдан қалған дәриға дәурен осы екен. Шерген жалған ай, бұл аққа барсам тереңдеріме тоңдың. Жанымда менің аялап өткен бір ғұмыр, жалған ай, жалған, жалған ай. Жалған, жалған ай. Қазақ эстрадасына кеше ғана келген көп әнші, сахнада жүргеніме 5 жыл болды, ән жаздырғаныма 1 жыл болды деген сияқты түрлі сылтаумен концерт беретіндер көбейіп кетті, көзіңіз көріп жүр ғой. Айбектің сахнада жүргеніне 15 жылға жуық уақыт болған екен. Шамамен қашан концерт бересіз? Бұйырған уақытында. Бірақ ол концерт деген есеп беруді айтады ғой. Халыққа еңбегің сіңу керек, сені халық әбден тану керек, халық сені сағынып, сен есеп беру концертіңе арнайы келу керек. Көрейікші, қандай есеп береді екен деген сияқты. Сондықтан да асықсықтан құдай сақтасын, жалпы енді бұйырған уақыт болады ғой. Жалпы бүкіл Қазақстан түкпір-түкпірін аралап келіп, соңында осы. Қортында есеп. Нүктесін, иә. Өйткені сен халықпен санасып, солардың батасын алып, кәдімгідей пісіп, келесінде тебіреніп концерт бересің. Ол және тірі дауыста. Міндет түрде. Тамаша, айеке бүгін төрімізге шығып, құтты қонақ болып, уақытыңызды бөліп келгеніңізге үлкен рахмет. Біз хабарымыздың дәстүрі бойынша келген қонағымыздың ешқашан бос қайтарған емес біз. Қуыс үйден құр шықпа деген қазақтың сөзі бар ғой. Сізге арнаған кішкентай ғана тосын сыйымыз бар. Жалпы өміріңізде тосын сыйлар көп болып тұра ма? Болып тұрады әрине, енді өнер азамат болғаннан кейін. Есіңізде қалған ерекше сыйлық қандай болды? Мән бермейсің ғой, сыйлық көп. Енді есімізде не қалады? Грамота марапатталады деген, көбінесе сол грамота. Көзбен көріп, қолмен ұстап оқып тұрғаннан кейін дейсіз ғой. Есімізде қалады, иә. Бұл сыйлықтың да өзінің дәстүрлі сұрағы бар.
ішінде не бар деп ойлайсыз? Сандық. Сандықтың ішінде де көп дүние жатады ғой. Иә. Бұйырғанын көрейік енді. Ойыңызға бірінші келген? Сандық десе менің есіме жаңа әжеміздің Абдулловқа келеді. Өкіртіп жаңа қалың пірәнікті алып қояды, сол сандыққа салып қояды. Күніне бір жылдан беріп тұрады бізге. Ұрламайтын дедіңіздер? Жоқ. Өйткені кілті өзінде ғана болатын. Сол қалың пірәндікпен сол ерес деген кәмпит болды ғой. Әлі бар ғой. Сол есімде. Сол екеуінің біреуі шығар деп отырсыз ғой. Таңғалмаймын. Жақсы. Онда өзіңізге арналған сыйлықты ақырын ғана өзіңіз ашып көріңіз. Бісмілла. Мә. Мынау маған ба, жоқ жеңгеңе ма? Енді өзіңіз ойлаңыз. Маржандар. Енді. Айеке. Жеңгең алып барам. Үйіңіздегі қос қанатыңыз, қос ұлыңыздың көптеген ойыншықтары бар шығар. Ойыншық қару жарақта, ойыншық көліктерде үйде толып жатқан болар. Сіз араға көп уақыт салып сүйген кішкентай ғана қызыңыздың, кішкентай ғана маржаныңызға біз маржан сыйлап жатырмыз. Бұл оның бірінші сыйлығы шығар. Қазақтың моншақты ұлың, моншақты қызың болсын деген тамаша сөзін еске алып, бұл кішкентай ғана сіздің аружаныңызға деген осы хабардан естелік болсын. Айбекжан, өте керемет сыйлық. Мен оған кішкентайды ұмытып та кетіппін ғой. Рахмет. Мынау жалпы Жетісу арнасының сыйға тартып жатқан бүгінгі есте қалатын сыйлық болды. Рахмет. Сізге үлкен рахмет. Сіздің де шаңырағыңыздан, жеңге екеуіңіздің шаңырағыңыздан құтты қонақтар үзілмесін. Ұлыңызды ұяға, қызыңызды қияға қондырып, бақытты әке мен ана болып, қашанда халыққа өзіңіздің әсем, мәнді, мағыналы әндеріңізді жеткізіп, аман есен ортамызда жадырап жүре беріңіз. Үлкен рахмет келгеніңізге. Қадірлі ағайын, мен сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамын. Айбек Құттыбектің құтты қонағы болуға асығыңыз.